Барлықтарыңызға сәлем бердік. Бүгін Ұлыстың ұлы күні жасалатын қасиетті ас, ұлттық тағамымыз наурыз көжені дайындаудың әжемнің анама, анамның өзіме үйреткен көженің жасалу жолымен бөлісетін боламын. Жақсылықтың жаршысы, жаңа жылдың бастауы, наурыз мерекесі құтты болсын. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Достар, видеоны аяғына дейін қарамастан бұрын каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, жаңадан ашылып жатқан арнама қолдау көрсетіп жіберулеріңізді сұраймын. Ертеректе ата-бабаларымыз 7 санын қасиетті санап, наурыз көже дайындау үшін кем дегенде 7 түрлі дәм қосқан. 7 түрлі дәм қоспасы ретінде сүрленген ет, қазы, шұжық, әртүрлі дәнді дақылдар жармасы, ақ ретінде айран, қатық немесе құрт, тұз қолданеленіп кесілген кеспеден алынған. Осы аталғандардан қосылған 7 түрлі дәм тоқшылық пен ырыс-құт берекенің белгісі болып саналған. Ал енді көжемізді дайындауға көшейік. Ол үшін ең алдымен сүрленген ет пен қазы, шұжығымызды жақсылап жуып, суымызды құйып, отқа қоямыз. Қайнағаннан кейін көбігін алып, тұз қосып, бәсеңдетілген отта 2,5-3 сағат қайнатып қоямыз. Сүрленген қойдың етінен дайындайтын болсаңыз, 1,5-2 сағатта жеткілікті. Негізінен көжеге соғымнан арнайы сақталған сүр ет қосылады. Қазанымызда етіміз жаймендеп қайнап жатыр. Енді ет пісіп жатқанда жармаларымызды жуып бұқтырып қоямыз. Дәнді дақылдар ретінде үйдегі бар дақылдардан жүгері, арпа, тары, қарақұмық жармаларын алдым. Әрқайсынан шай ішетін кесемен 1-1 кесе толтырмай салып шығып, жақсылап жуып, үлкендеу ыдысқа салып шығамыз. Енді қайнаған суды үстіне құйып шығып, бетін тарелкамен жауып бұқтырып қоямыз. Қалауларыңызға қарай көженің құрамына өздеріңіз ұнататын жармаларды қоссаңыздар да болады. Мысалы, гречканың орнына басқа дәнді дақылдар, мысалы күріш, бидай қоса аласыз. Мен көжемді пісірген кезде үйдегі бар дәнді дақылдарды алып пісірдім. Неки жұп-жұмсақ болып піскен етімізді сүзіп аламыз. Сүр еттің дәмді иісі енді мұрынды жарып тұр. Піскен сүр еттің дәмін көрсеңіз керемет. Сорпаны сүзіп алып, тұзын көріп, аз болса тұз қосып, енді дайын болған жармаларымызды саламыз. Ең бірінші ұзағырақ пісетін болғандықтан арпаны салып, жарты сағаттай қайнатамыз. Қалған жармаларымыз бөгіп шала пісіп тұрғандықтан 5 минуттай тез пісетін болады. Қарақұмық, тары, жүгері жармаларын салып, жақсылап араластырамыз. Жармаларымыз піскенше дайын етті майдалап тураймыз. Енді ұсақтап туралған етті сорпаға қосып, жақсылап араластырамыз. Енді алдын ала қамыр илеп, жайып, кеспеге кесіп дайындап қоямыз. Бұл жолы кеспем ұзындау болып кеткен соң қолмен ұсақтап жібердім. Негізі көже болғандықтан кеспенің ұсақтау кесілгені жақсы. Енді отты ашып, қатты қайнай бастағанда кеспемізді салып пісіреміз. Жақсылап араластырып, кеспе піскен соң оттан түсіріп суытып қоямыз. Көжемізді салқындатуға қойып қойдық. Ал енді кейін дайын болған көжемізді кесеге құйғанда бетіне салып әдемілеп әрлеу үшін шұжығымызды жіңішкелеп турап қоямыз. Не болмаса піскен шұжығымыз бен қазымызды ұсақтап турап етпен бірге көжемізге қосып жіберсе болады. Салқындаған көженің үстіне айран құямыз. Көжеміздің дәмі өте ерекше дәмді болып шығу үшін үй қатығын қостым. Немесе құртта қосуға болады. Алдын ала суға езіп, құртты қосып жіберсеңіздер, дәмі өте дәмді шығады. Қатықты қосқаннан кейін қатық әбден езіліп, көжеміз біркелкі болғанша жақсылап араластырамыз. Неки наурыз көжеміз де дайын болды. Пісірген наурыз көжемнің дәмін бір татқан адам қайта-қайта сұрайтын
дәмін тіпті ұмыта алмайтын, жасалу жолы оңай, өте дәмді, өте тойымды болып шығатын наурыз көжені міндетті түрде дайындауға кеңес беремін. Ата-бабаларымыздың айтуы бойынша, ұлыстың ұлы күні наурыз көжені тойып ішкен адам жыл бойы молшылық пен тоқшылықта болады дейді. Сондай-ақ, егер адам 7 үйден 7 дәмнен дайындалған наурыз көжені ішіп шықса, жаңа жыл ол адам үшін ең сәтті, ең құтты жыл болады деген сенім бар. Достар, сіздерге бір ғана өтінішім болып тұр. Жақында ашылған каналымды қолдап, қазақ тіліндегі арналардың дамуына көмектесіп жіберулеріңізді сұраймын. Ол үшін каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырау батырмасын баса кетіңіздер. Сонымен қатар, видео пайдалы болса, достарыңызбен бөлісіп, видео ұнап жатырса, пікірге жылы лебіздеріңізді қалдыра кетсеңіздер, каналымның дамуына көп көмегі тиер еді. Сіздерден қолдау күтемін. Алдын ала рахмет. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Сіздермен бірге болған мен Марал Есенова. Ұлыстың ұлы күні наурыз мейрамы құтты болсын. Еліміз тыныш, туған жеріміз аман болып, әрбір жаңа күн әр отбасына шат көңіл, бақыт және құт береке әкелсін. Ең бастысы зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, шексіз бақыт тілеймін. Сәттілік серіктеріңіз, жақсылық жолдастарыңыз болсын. Ақтың молаятын, жарықтың ұзаратын, тіршіліктің жаңаратын, пейілдің түзелетін, күн мен түннің теңесетін ұлыстың ұлы күні наурызды тойлап, наурыз көжені дайындап, бір-біріңізді қуантып жүріңіздер. Рецептін төменде қалдыра кетемін. Сау саламат болыңыздар.